сразу жөтеліп дейді ғой. Аю алдында жөтеліп жүреді ғой. Мынау рабочий метод екен, қыздар. Мамаға да бір қасығын ішкізіп едім. Жөтелің тыйылды да, ома. Аюда ішіп алды. Короче айтқанда, осылай жуаны ашасыңдар, екі ортасынан бөлесіңдер, үстіне қасық секер саласыңдар да қойып қоясыңдар. И бүйтіп өзінің суы шығады, сол суын ішкізесіңдер ғой. Жөтелді сразу тыйды. Уже бүгін екінші күн қойып қойды. 2 күн болды, уже беріп атқаныма жөтелді сразу тыйды ғой. Мынау дейтін менің медсестрамның, прям жазиемнің айтқан методы, 100% рабочий метод, қыздар, жасап көріңдер. Жөтел болатын болса, прям